12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы таң, құрметті көрермен, өңірлік төл арна эфирінде сәлем, Маңғыстау таңғы ақпараттық сазды бағдарламасы. Ал оның жүргізушісі мен Жан Нұрашыр. Қазағымның ашық болсын атар таңы, жаратқан ием жар болып қолдай көрсін, көктей бер деп қазақтың әрбір үйін амандықпен ата бер қайырлы таң. Міне осындай әдемі өлең жолдарымен бүгінгі эфирді бастағым келіп отыр. Бүгін күн сейсенбі, 90-ның 3-ші жұлдызы. Алдағы бір сағат бойы сізге көтеріңкі көңіл күймен тың деректер, қызықты қонақтармен сырлы сұхбат сыйлайтын сәлем Маңғыстау ұжымы дайын. Ендеше таң шапағатымен әдемі атсын деп әсем әуенді өздеріңізге жолдаймын. Құрметті көрермен, кезекте қашар. Әліпе бәріде өзгермеді, жүрегің жалынды сезбемендегі, секілді бейтанас кесердегі өтуде, кетуде, дербейтін өзіңсіз төзімді, күнбейтін көңілсіз жүрге мұңды, көрмеді ме мөлдір көзің золу сезімді. Қайырлатан құрметті көрермен, эфирде сәлем Маңғыстау таңғы хабары. Таңғы жаттығуды жүгіруден бастайтындар назарына. Жүгіру адам денсаулығына пайдалы жаттығулардың бірі екені белгілі. Десе де жүгірмей тұрып, арнайы жаттығулар жасап, денені қыздырып алған дұрыс. Әсіресе жүгіру алдында тізеге арналған жаттығуларды орындау қажет дейді мамандар. Сондай-ақ жүгіру кезінде дұрыс тыныс алу өте маңызды. Қыстыгүні суық ауа құдды бір тамағың мен өкпеңді күйдіріп бара жатқандай болады. Суық ауа тамағымызды қарлықтырғанда ең бірінші тамақ
тамағыма салқын тигізіп, өкпеме суық тиіп қалмайма деген ой келетіні анық. Бірақ естеріңізде болсын, тыныс алу жолдарынан кірген ауа сіздің өкпеңізге жеткенше жылынып келеді. Сыртта ауа райы қанша суық болса да, тамағымызға жеткен ауа температурасы орта есеппен 37 градус болады. Ал ендеше біздің жаттықтырушылар суық ауа райына қарамастан сізге арнайы жаттығу үлгілерін дайындап қойған екен, бірге тамашалайық. Армысыздар, Маңғыстау телеарнасының көрермендері, сіздермен бірге Сапар Қайрат, сіздерге таңғы жаттығу түрін көрсететін боламын. Ендеше бастайық. Құрметті көрермен, осымен біздің таңғы жаттығуымыз өз мәресіне жетті. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде сәлем, Маңғыстау таңғы хабар ұжымы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады.
Таңғы ас адам рационындағы маңызды тамақтану бөлігі, алайда оның пайдалары құнарлы болуы шарт. Бірақ кей таңғы аста бос калория, қан және май көп болады. Таң сәріден бұл өнімдерді таңғы асқа тұтынсаңыз, оның пайдасынан зияны көбірек. Мамандардың айтуынша, бұл өнімдерге мыналар жатады екен. Бірінші кезекте ол пісірмелер. Тәтті пісірмелерде тазартылған дән, қан және қосымшалар көп. Сондықтан таңғы асқа бөлке нан, бәліш, печенье жеуге кеңес бермейміз. Ал екінші кезекте ол фитнес батончиктері. Көпшілік тәтті батончиктерді пайдалы деп санайды, себебі оның құрамында дәнді дақылдар, өрік, қара өрік, жаңғақтар бар деп жазылып тұрады. Бұл өнімдерді бөлек-бөлек өздерінің жеуге пайдалы, бірақ бұл тәттілердің құрамында қант өте көп. Кейде тіпті ол сүтті шоколадтан да көп болады. Ал сізге пайдалы таңғы ас мәсірін таныстыратын біздің аспаздар бүгін қандай ерекше рецептпен бөлісер екен, бірге тамашалайық. Қайырлы таң, Маңғыстау телеарнасының көрермендері, мен Бану Қуанышқызы сіздермен бүгін жеңіл әрі тез дайындалатын таңғы ас әзірлемекшімін. Таңғы аста береке бар демекші, осы бүгінгі жаңа мәзірді дайындап, отбасыңызбен бірге ішіңіздер деп кеңес беремін. Ендеше кеттік, бірге жасайық. Бүгінгі таңғы асымызға қажетті заттармен таныстырып өтейін. Ең алдымен лаваш керек, ірімшік, 2 қызанақ, 3 жұмыртқа және осындай шай кесемен сүт, татымына қарай тұзбен бұрышты қосатын боламыз. Ең алдымен әдемілеп лавашымызды бүктеп алып, осылай тура осылай турайтын боламыз. Деп жіңішкелеп әдемілеп тура аламыз. Осылай туралған әдемілеп тұрған лавашымызды шұңғылдауытысқа саламыз. Бұл біздің таңғы асымыздың негізгі құрамы болып табылады. Енді қазір қызанағымызды жіңішкелеп ұсақта турайтын боламыз. Артық жерлерін алып тастайтын боламыз. Мінекей көрермен, қызанағымызды осылай сақтап турап алдық. Енді қазір ірімшігімізді күштеп өткізетін боламыз. Мінекей көрермен, күшімізден өткізіп алдық, ірімшігіміз дайын. Ендігі кезекте жұмыртқамыз біздің шикілей тұр, сондықтан да осындай шұңғыл табамызға үш жұмыртқамызды жарамыз. Мінекей үш жұмыртқамызды осылай құйып алдық. Қазір осы жерде шігірім тұз қосамыз. Кішкене қосамыз, себебі ірімшіктің құрамында да тұз бар. Одан кейін бұрыш қосамыз. Одан кейін біз бөлме температурасына дайындап қойған сүтіміз бар. Осы сүтімізді құямыз. Осыдан кейін жақсылап араластырамыз. Мінекей, біздің таңғы асымыздың құрамы дайын болды. Енді осының барлығын қызған табада пісіретін боламыз.
Міне көрермен, біздің таңғы асымызды дайын болды. Енді қазір осыны әдемілеп салып аламыз. Осылай ыстықты салып алып, қазір кесіп тәрелкеге салып көрсетейін. Мінекей кескен түрін сіздерге көрсетіп жатырмын. Осылай әдемілеп тәрелкелерге салып, шақындарыңызға ұсынсаңыздар болады. Құрметті көрермендер, бүгінгі таңғы асымыз дайын болды. Өте жеңіл әрі тез дайындалады. Жасап көруге кеңес берем. Ас болсын бәріңізге. Сіздермен болған мен Бану Қуанышқызы. Келесі кездескенше. Қайырлы таң құрметті көрермен, эфирде сәлем, Маңғыстау таңғы хабары өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. 3-ші желтоқсан мүмкіндігі шектеулі жандардың халықаралық күні. 1992 жылдың аяғында Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясы мүгедектер 10 жылдығынан аяқталуына орай желтоқсанның 3-ші мүгедектер күні деп жариялады. Кез келген мемлекеттің құндылығы мен ізгілікті балалар мен қарттарға, мүгедектерге деген қарым-қатынасы мен айқындалады. Мүмкіндігі шектеулі жандардың халықаралық күні осы бір тумасынан өмірдің азабын тартқан жандарға тағы бір көз қырымызды салып, жанына желеу болуға мүмкіндік жасай. Ресми ақпарат көзі бойынша Біріккен Ұлттар Ұйымы ғаламшар тұрғындарының әр 10-шысының, яғни 600 миллионның мүмкіндігі шектеулі екенін анықтаған. Олардың 500 мыңнан астамы қазақстандықтар. Көз жанарынан айрылса да, қоғам өмірден тысқары қалмайтын зағип жандардың жаратылысы бөлек. Тек түйсіктің сезімталдығы арқылы олар барлық іске икемділігін көрсете біледі. Зерттеулерге көз жүгіртсек, зағип жандар қоршаған ортаны көзбен көрмесе де, кейбірден сау адамдардан артық белсенді жұмыс атқара алады екен. Бұл сөздің дәлелі бола алатын бүгінгі біздің кейіпкеріміз Құсайынова Саида. Саида қатал тағдырдың сынағына түссе де, темірдей төзіммен қатарынан қалмай еңбек етіп келеді. Кейіпкеріміз 1992 жылы Ақтау қаласында дүниеге келген. Балалығын Маңғыстауда өткізген Саиданы анасы есейе келе Орал қаласындағы көру қабілеті бұзылған балаларға арналған облыстық мектеп-интернатына орналастырады. Саида онда 12 жыл білім алады. Мектепті аяқтаған соң арман қуып Ақтау қаласындағы Мұрын Жырау Сеңгірбайұлы атындағы Маңғыстау жоғары педагогикалық колледжіне оқуға түседі. Оқуын жақсы аяқтап, зағип балалардың бастауыш сынып мұғалімі атанады. Арадағы 5 жылда сүйікті еңбегімен айналысқан Саиданың денсаулығы бір қалыптет, десек те 25 жасында жансыздатар ауыр жағдай орын алды. Көру қабілеті бір сәтте төмендеп, көз жанары сөнді. Саламатсыз ба, менің есім Құсайынова Саида. Осы Маңғыстаудың тумасымын. Бірінші топ мүгедегі, көзім мүлдем көрмейді. Анам Оралдыкі, әкем Атыраудыкі. Анамның мамандығы мұғалім, ағылшын тілі мұғалімі. Әкемдікі нефтяник дейді ғой. Балалық шағым енді жақсы өтті, енді ол кезде көзім көрді. Достарым көп болды. Бәрі білетін еді, танитын еді. Садикте жақсы ұнайтын еді өзіме. Қазіргі таңда Саида Қабиболла Сыдықов атындағы Маңғыстау облыстық әмбебап кітапханасында зағип балаларға арналған Брайл нүктелі бедерлі қарпы арқылы сабақ оқытады. 1511 жылдың қыс айы түн. Аспанда жымылдаған жұлдыздар кешеден бері ел мазасын алып үдере соққан Бораннан дала бір сәт тұншталғандай. Кісінің жақсылығын жұрты білер дегендей, Саиданың жандағы жақын адамдары да оның жақсы қасиеттерін айтып тауыса алмайды. Қызметін сүйіп атқаратындықтан әріптестері де оны қатты сыйлайды. Тіпті достар арасындағы жиындар да Саида сөтпейтін көрінеді. Қиын сәттерде ақыл кеңесін айтып, алға жетелеген анасы мен бауырларының, достарының қолдауына ол шын риза. Саида өте ақылды, дана,
және де өзі жана басқа адамдарға жанашыр, жанашыр адам. Егер де бүйтіп байқап қарасаңыз, ол өзінің нелері бар, оқушылар бар, барлығы зағип балалар, көзі көрмейтін. Соларға сабақ үйреткенде жанашырлықпен үйретеді. Егер де басқа біреулер ақы алатын болса, ол ақысыз, тегін үйретеді. Ол тек қана балаларға емес, сонымен қатар өзінің сол балалардың ата-аналарына да жанашырлықпен қарайтын адам. Адамның ең үлкен нығметі деннің саулығы десек, сол саулықтың сынаққа айналған сор емес пе? Әрине, бірінші кезекте бұл сынақ анасына ауыр тиеді. Десе де анасы баласы үшін қиындыққа мойымай, бойына бар күш-жігерін жинап, алға жылжуын тоқтатпайды. Саида өз бойынан да дәл сондай қайсар қасиеттерді байқайды. Өмір жолында анасының қолдауы ерекше болғанын айтады. Әттеген-ай деген сәттерде ешбір сынаққа мойыма, бір өткінші деп маңдайымнан сипағанның арқасында бұл күнге де жеттім деп тебіренді кейіпкеріміз. Жастайынан қиындыққа бетпе-бет келген Саида анасының қолдауымен бой жетті. Балалықта еркін өсті. Еркін өсті өзінің сөздерінің мнениесін айта алады. Қысылмайды. Әйтеуір каждый неге өзі жауап тағады. Ризам не еді? Маған айтады көршілер. Көршім бар, апа, сіз дейтін осы өзіңіздің неңізге ғой дейді, аямай қысыңызды. Соған кішкентай күннен жіберіп, өзін өзі самостоятельно өмір сүруге кеттім. Сен енді самостоятельно өмір сүрді ғой, сен интернатта жатты. Өзі қыздар айтады екен, менің мама интернатқа келіп, саған кейін мен үш күн жүрем деп айтады. Зағип жандардың білім нәрімен сусындайтын жалғыз орны арнаулы кітапхана ғана. Себебі жарық дүниенің дидарын көрмесе де, көкірек көзі ашық зағип жандар аз емес. Олардың да оқығысы, білгісі келетін заңдылық. Жастайынан білімге құштар Саида кітаптарды үнемі тыңдап отырады. Кітаптардан жаныма ләззат аламын. Өмірдің кейбір сүреңсіз сәттерінде кітап маған көп көмектесті, рухтару. Я работник специализированного. Мен Қабибола Сыдықов атындағы Маңғыстау облыстық әмбебап кітапханасының көзі көрмейтін және нашар көретін азаматтарға арналған бөлімінің қызметкерімін. Құсайынова Саида бізде 2019 жылдан бері қызмет атқарады. Ол әлеуметтік қызметкер ретінде жұмысқа алынды. Бір айыл үйірмесінде мұғалім қызметін атқарады. Саида жайлы айту оңай, әрі жағымды. Ол көңілді, талапкер, белсенді, еңбекқор адам. Өзін тек қана жақсы қырынан көрсетті. Үлкендерді сыйлайды, балаларды жақсы көреді. Оның әр жұмысы қызықты. Оқырмандарымыз риза. Әріптес ретінде оның маған ашықтығы ұнайды. Ол өзінің кәсіби құпияларын да жасырмайды. Мен оған тек шығармашылық табыстар тілеймін. Саиданың бойында өмірге деген құштарлық басым, алға жылжуға деген ерекше күш пен мықты рух бар. Осындай тағдырдың тәлкегіне тап болса да, жан дүниесін таза ұстап, өзгеге өкпе артпады. Пәрменсіз адам болса да, армансыз адам болмайтыны анық. Саиданың өмірлік ұстанымы жақсы адам боп ғұмыр кешу. Әр адамның бақыты өз қолында. Ешқашан өткеніме өкінген емеспін дейді кейіпкеріміз. Иә, бұл сөз сынаққа сынбаған рухты қыздың мөлдір сыры. Қазіргі мақсатым, ең басты мақсаты менің даму. Жалпы мен ойлаймын, адам дамысы жақсы болады. Мен қазір даму, енді мен қазір жайлап-жайлап ағылшын тілін үйреніп келе жатырмын. Енді әрине қиындау өзіме, себебі өзіммен үйрендім. Самоучка дейді ғой, самоучка. Енді анасында құрбым көмектеседі, тағы да бір құрбым бар, тоже көмектесетін. Бірақ енді олар отбасы бар адамдар ғой. Енді кейбір кезде уақыт болмағанда так енді өзім үйреніп жүрмін. Сол тілді меңгеріп алсам, жалпы бір ойым бар, бір басқа жаққа оқуға кетіп қалуға. Білмеймін, бірақ қалай болатын. Енді ол тек ой. Бола ма, болмай ма, енді ол тек уақыт көрсетеді. Құдай сынақты көтере алатын құлына беретін анық. Қилы тағдырдың қиындығын көрсе де, кейіпкеріміздің қанаты қайрылған жоқ. Кешінше Саида өмір жолында кездескен өзгерісті қабылдап, оның ағынымен жүзе алды. Батыл тұлғаға арман мақсаттарына жетіп, өмірлік серігін жолықтыруына тілектестігімізді білдіреміз. Салдырлатып шопылдары көкке башқып
жұрттың астынан жатырға сар тоқымдары жеменсіп бап әшімін дидарымен кеш қақырдың көз сұрады торғын бақ сәулешімді ескап тұрмын ақ кемекке қол болға арманым мән жегерім ки жаным мұңды елеңде сәулешімді күтемін ғи ақ кемемен келерде сағыныштан сарғайыптан өпсе салқын самалы алмай қалдым мен қайыптан жас жүрек ай жаралы бейнесі бір шақ демедім тұрдым қарып көзді түн жалауындай ақ кемедім бұтақтайды бос түтін келген ерке самалтая жеке суған әнімді сүйядағы қалғандай қою түнгі Батқан таң шуақты болсын, құрметті көрермен, өңірлік телеарнада сәлем Маңғыстау таңғы хабары. Травматолог мамандардың айтуынша, саусақтарды қытырлатудың ауыр зардаптары туралы тікелей дәлелдер жоқ. Бірақ теориялық тұрғыдан мұндай әдет буындар мен сүйектерге кері әсер етуі мүмкін дейді. Кей жандар саусақтарын қытырлатып, мойнын оңға солға айналдырғаннан кейін жеңілдеп қалғандай сезінеді. Ортопедиялық тұрғыдан алғанда саусақтарды қытырлату уақыт өте келе денеде қандай да бір тұрақсыздыққа әкелуі мүмкін. Себебі сүйектер бір-бірімен үйкеліп қажалады, ал бұл денсаулыққа кері әсерін тигізеді. Егер мұндай әдет сізде де болса, тез арада арылу қажет. Кезекте теледәрігер Айдары медициналық пайдалы кеңестермен бөлісетін боламыз, арнамыздан алыстамаңыз. Жедел респираторлық вирустық инфекция кезінде не істеу керек? Сәлематсыздар ма, құрметті телекөрермендер, бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз жедел респираторлы вирусты инфекция. Яғни жедел респираторлы вирусты инфекция дегеніміз, яғни ол жоғарғы немесе төменгі тыныс жолдарының зақымдануымен, сонымен қатар өкпенің жіті қабынуымен жүретін жоғарғы вирусты аурулар болып табылады. Қазіргі таңда көптеп жиі кездесетін тұмау, бронхит немесе пневмония, яғни ол
сонымен қатар өкпенің сыртқы қабығын зақымдай отырып, сонымен қатар қосалқы аурулардың салдарынан, асқынуларынан да пайда болатын аурулар тобы болып табылады. Аурудың негізгі қоздырғыштары аденовирус, пневмония, сонымен қатар пневмокок, бактерия, вирусты инфекциялық аурулардың салдарынан пайда болады. Аурудың негізгі белгілері дене қызуының жоғарғы 39-40-қа дейінгі көтерілуі, жалпы ағзаның әлсіреуі, тамақтың қышуы, тәбеттің төмендеуі, жалпы ағзаның әлсіздігі, сонымен қатар шаршағыстық, жөтел, және де ұйқының бұзылуы секілді белгілерімен жүреді. Егер де сізде осындай белгілер анықталған жағдайда, үй жағдайында өздігіңізден ем тағайындамай, міндетті түрде дәрігердің қарауына келе отырып, яғни жалпы қан анализі, жалпы зәр анализі, сонымен қатар қанның биохимиялық анализі, және де рентгенологиялық, диагностикалық шараларды қолдана отырып, ем тағайындалғаннан кейінгі дәрігердің ескерулерін қатаң сақтай отырып, ем алуға шақырамыз. Қазір өздеріңізге белгілі, қала тұрғындарының арасында жедел респираторлы вирусты инфекцияның ауру таралуы өте жиі кездесуде, сондықтан баршаларыңызды дәрігердің нұсқаулықтарымен таныса отырып, үй жағдайында ем алып, еміңізден айығуға шақырамыз. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі тақырыбымыз сіздерге қызықты болды деп ойлаймыз. Ауырмаңыздар, келесі кездескенше аман саулықта болайық. Қайырлы таң тағы да құрметті көрермен, эфирде сәлем, Маңғыстау таңғы хабары және оның жүргізушісі мен Жаннұр Әшір. Кейбірі қоғамдық тамақтану орны тұтынушыға өзімен бірге тамақ әкелуге тыйым салады, және тек өзінен тауар тамақ сатып алуды міндеттейді. Алайда кез келген адам мейрамханаға, кафеге, асханаға өзімен бірге тамақ әкелуіне болады. Тіпті жай ғана ештеңе тапсырыс бермей, ішпей, жемей отыруына да болады. Бұл туралы Азаматтық кодекстің 10-шы бабының 6-шы тармағында әр тұтынушы тауарды сатып алу, қызметтерді пайдалану шарттарын еркін жасауға құқы бар деп жазылған. Әрине, кәсіп иесінің табыс көзі болғандықтан мұндай мекемеге кіріп, ештеңе тапсырыс бермей отыру ыңғайсыз болып көрінуі мүмкін. Дегенмен, заңда тұтынушының қоғамдық тамақтану орнындағы құқығы көрсетілгенін біліп жүрген абзал. Заң жүйесін және сіздің басқа да құқықтарыңызды түсіндіретін заңгер кеңесіне құлақ түрейік. Құрметті телекөрермендер, бүгін біз өте маңызды және өзекті тақырыпты қозғағымыз келеді. Яғни несиелеу саласындағы онлайн алаяқтықты. Жыл сайын алаяқтық схемалар күрделене түсінуде. Бірақ біздің Қазақстандағы азаматтардың көбісі осының құрбаны болуда. Біз сізге өзіңіздің және жақындарыңыздың осындай тәуекелдерден қалай қорғану керек екенін айтқымыз келеді. Яғни алаяқтықтар. Алаяқтықтар олар дейтін өздерінің мақсатында көптеген әрекет жасауда. Белгілі сіздің қосымша WhatsApp, немесе де телефоныңыздағы қосымша көп WhatsApp, Telegram сондай бойынша сіздердің удаленный доступ ретінде AnyDesk, TeamViewer қосымшаларымен кіргісі келеді. Яғни сол жерден сіздердің деректеріңізді алуда. Яғни сіздің деректеріңіздің алудың қай жерінен болады? Бұл деректерді сіздердің яғни күдікті сайттардан бір жерге немесе тіркелген болсаңыз, яғни сіздің карточка нөмірлеріңіз тіркелген болса, сол жерден сіздің деректеріңізді алып, сізге қоңырау шалуы мүмкін. Манандай айтқанда искусственный интеллект деген болады. Искусственный интеллект арқылы сіздерге қосымша WhatsApp арқылы телефон шалып, біреудің дауысын келтіріп, сіздердің жақын туысқандарыңыз ретінде таныстырып өзін. Сіздерден соның WhatsApp нөмірімен немесе де өзінің басқа да нөмірлерімен мен осындаймын деп айтып, дауысын келтіріп, сізден ақша сұрау, қорқыту мәселелері болуы мүмкін. Бұндай жағдайларда сіз қандай да бір күдікті ретінде білсеңіз, күдіктігін көрсеңіз, жүйеге хабарлап, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабымен алаяқтықпен іс қозғатуға болады. Яғни сіздің алдап сізден ақша алу. Және де айтып кететін болсақ, көп онлайн алаяқтық микрокредит организацияларының өздерінің сайттары болады, ресми сайттарды. Ол сайттарды сіз Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің сайтының
ішінде, яғни регистрационный нөмірлері болады, регистрлік нөмірлері болады. Әр компанияның, әр банктың өзінің регистрациясы болған болады. Соларды тексеріп көрсеңіздер болады ресми сайтында, мысалы Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің сайтында тексеріп, яғни осындай организация бар ма, жоқ па екенін де білуіңізге болады. Яғни сіз алмайтын болсаңыз, сіз ешқандай кредит керек емес болатын болса, сізге микро организациялардан қоңырау шалған бәрі ол жалған болып саналады. Олар өздері сізге қоңырау шалып, яғни кредиттерін өздері бермейді. Сол себептерден сіз қосымша бағананды Anydesk пен Viber арқылы идентификация өтпеулеріңіз керек. Яғни ол сіздердің мана қоңырау шалып қорқытып, мысалы, сіздердің телефонның ішіне кіріп, деректеріңізді алып, және де сіздің аттарыңыздан, мысалы, приложениялар, қосымшалары, банктің қосымшалары арқылы сіздің атыңыздан кредит рәсімдеу мүмкін. Сол себептердің алдын алу үшін сіздер оны қондырмау және де қандай да бір SMS жағдайлар келіп, оның астына жазылып тұрған болса, ешкімге айтпау керек екенін, оны ешкімге айтпауыңыз міндеттісіз. Сол себептен сіздерден айтатынымыз, яғни алаяқтықпен күресу үшін ол тек қана Қазақстан Республикасының құқық қорғау органдарының емес, және де әр азаматтың өзінің білімімен, назарымен қолжетімді құқықтық тетіктерді пайдаланып, есіңізде болсын, сіздің назарыңыз мен біліміңіз алаяқтардың ең жақсы қорғанысы болып табылады. Арайлап атқан таң шуақты болсын, құрметті көрермен, эфирде сәлем Маңғыстау таңғы ақпараттық сазды бағдарламасының ұжымы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Бүгін біздің студия төрімізде қонақтармен таныс болыңыздар. Құралай Қалиева, Ақтау қалалық таным мектебінің информатика және робототехника пәні мұғалімі, және робототехника бойынша халықаралық олимпиада чемпиондары Нұрахмет, Әдия және Кәусар. Қош келдіңіздер, құрметті чемпиондар, жеңістеріңіз құтты болсын. Құралай ханым, ең алдымен сізден бастайық сұхбатымызды. Жалпы бұл жарыс жайында айта кетіңіз, Италия қаласында қалай барып келдіңіздер? Жалпы жарыс осыған дейін бізде Астана қаласында ұлттық құрама ретінде республикалық жарыс болды. Ол жерде 219 команда қатысты. Соның ішіне біздің балалар жақсы орын алып, жақсы нәтиже көрсетіп, екі категория бойынша бірінші орын алып, Анталия қаласында өтетін жарысқа жолдама алған болатын. Анталияда да екі команда да өте жақсы нәтиже көрсетті. Бір командамыз бірінші орын, екінші командамыз екінші орын алып, келесі этап, яғни әлемдік чемпионат осы Италияда болған Рим қаласына жолдама алды. Жарысқа 13 мемлекеттен жаңғы командалар келді. Өте тартыс мықты болды деп айтсам болады. Әртүрлі роботтар, әртүрлі командалар. Жарыстың ең ұнайтын нәрсесі бұл жерде деңгей бойынша бөледі. Мысалға, біздің балалар бастауыш сыныптар болса, бастауыш сыныптар ғана өз араларында жарысады, орта жаңағы деңгей және жоғары деңгей деген сияқты солайынан бөлінеді. Сол жақтан да балаларымыз жақсы нәтиже көрсетіп, жүлделі орынмен қайттық. Тамаша, тағы да құттықтаймыз. Ол өте 13 елдің ішінен оқ бойы озық шыққан, менің ойымша өте керемет деңгей. Жалпы өзіңіз айта кетсеңіз, қай елдің командасы мықты бәсекелес бола алды жалпы? Түркия елден өте көп команда келді. Бір 500-ден астам оқушы келген олар. Олардың роботтары өте мықты болды. Өткен жылы да бізде Анталияда өткенде екінші орын алып қалған командамыз сол бірінші орынды Түркия еліне берген еді. Бірақ осы жолы сол команданы жеңіп, жақсы нәтижеге жеттік. Негізгі біздің бәсекелесіміз сол Түркия елінің командалары болып шықты. Тамаша. Ал енді осы кішкентай біздің чемпиондарымызды да сөзге тартайық. Тағы да қош келдіңіздер. Бүгінгі таңертеңгі көңіл күйлеріңіз қалай жалпы? Жақсы. Күшті. Керемет-ті. Жалпы осы жаңа айтып жатырмыз, апайларыңыз айтып жатыр, иә? 13 ел қатысты. Осы 13 елден қаншама командалар сізбен қатарлас, неше түрлі жаңағы осы сала бойынша мықтылар келді, иә? Осы жеңіске жету қаншалықты қиын болды? Қатты қиын болған жоқ. Өткені біздің мықты-мықты соперниктеріміз болды. Содан әр түрлі елдерден келіп, біз апайдың білімінен соған бағынып, апайдың өнер бізге үйреткен соң өзімізге сенімді олып, сол ұттық.
жарайсыздар. Ал енді осы Әдия мен Кәусарға қарап, жалпы ой елетті IT саласына, жалпы бұндай техника жағына құмартатын негізі ер балалар ғой. Қыз балалар көбіне жаңа тоқу-тоқыма, немесе жаңа гуманитарий жағына кетеді. Сіз өздеріңізге қалай, қаншалықты ұнайды жалпы? Кім айтты, осыған барасың ба деп сұраған, әлде өздеріңіз қызығушылық танытыңыздар ма? Жалпы осы робототехникамен айналысып жүргендеріңізге қанша уақыт болды? Біз робототехниканы айналып жүргенімізге 1.5 жыл болды. Біздің мектебімізде робототехниканы сабақ ретінде өтеді, және үйірмелер де болады. Үйірме аптасына 3 сағат. Біз робототехниканы жақсылап үйрендік. Ал енді Құралай ханым, жалпы осы жарыста, олимпиадада қандай жобаны көрсеттіңіздер? Өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Бізде жалпы 14 категория бойынша жарыс болды. Соның екі категориясы, бұл команда линия мен тез жүріп өту категориясында жүлделі орын алған балаларымыз. Линия бойынша, яғни ең аз уақытта қара линия мен тез айналып өту категориясына қатысты. Және екінші біздің жүлдеміз, ол мини-сумо деп аталады. Яғни кішкентай роботтар бір-бірін итеру арқылы алаңнан шығарып өту керек. Сол бойынша біз жалпы үйірмеде және сабақта алғашқы деңгей, бұл балалар үшінші сыныптан бастап біз үйретіп жатырмыз. Кіші роботтан, жеңіл роботтан бастап, одан кейін келесі этап, қазір бізде Lego Spike деген роботымыз бар. Соны меңгеріп жатыр балалар, онымен де жаңа линиямен жүрсе болады. Ал уже кішкене профессиональный уровень деп айтсақ болады, жоғары деңгей. Ол бізде уже Arduino платаларымен, мысалға, оқу бағдарламасындағы роботтарға 4 датчик, түс датчик қоялсақ, Arduino-ға біз 12 датчик қоялымыз. Сол арқылы тез жүруін қамтамасыз етеміз. Тамаша. Ал енді біздің студиямызға осындай әдемі роботтарымызбен келіп, сіздер өздеріңіз көрсетсеңіздер, бұл қалай жұмыс жасайды жалпы? Аты қандай жалпы? Кім көрсетеді? Тамаша. Ал біз көруге асықпыз. Нұрахмет, сен айтсаң бол? Иә, Нұрахмет, таныстырып өтсеңіз. Бұл робот. Ол мынау заттарды алып, сосын барып, ол жерге қойды. Сосын барып, мына зат тоже самое алып, тоже жерге қояды. И қайта өз орнына келеді. Ал көрейік ал ендеше. Затын алып, қазір орнына қояды. Там ол артындағы затын алып та орнына қояды. Жалпы осындай роботтарды қанша уақытта шығарады? Тамаша. Бұл роботты мысалы қанша уақытта дайындадыңыздар? Қанша уақыт керек болды? Жеті бір сағат. Бір сағатта осындай робот жасауға болады, иә? Түсінікті. Ал енді келесі сұрақ, ол балаларды осындай ғылымға, осындай қазіргі заманға, заман талабына сай осындай өнерге жақын болуына, дисциплина құруына қалай көмектесесіздер жалпы? Қандай методика қолданасыздар? Ең бірінші, ол қызықтыру үшін өмірмен байланыстыру керек. Яғни қазіргі балалардың сондай заман деп айтсақ та болады. Көбісінің 190 баланың қызығушылығы бар. Яғни біздің мектебімізде жалпы 400 оқушы болса, соның 120-сы робототехника үйірмесіне барады. Одан да барғысы келген балалар өте көп. Ол кіші деңгейден бастап, кішігірім жетістіктерді марапаттау арқылы, өз араларында жарыстарға қатыстыру арқылы, және бұл робот өмірде не үшін қолданылады, соның да мысалын келтіру арқылы біз балаларды осылай жаңағы мәселелерді шешуге, тек қана роботты жүргізу емес, оны инженериясы бар, яғни құрастыру арқылы, кейде леголарды да қолданамыз біз, кіші сыныптарда леголарды құрастыру арқылы, мысалға, ол бір прототип жасайды. Ол прототипті қалай жасады, не үшін олай жасады деген сияқты өзінің өнімін қорғау арқылы балаларда сөйлеу, өзінің затын таныстыру және құрастыру арқылы олардың кіші моторикасы дамиды, және есте сақтау қабілеті, жылдам оқу деген сияқты қабілеттері дамиды деді. Яғни пайдалары өте көп, бұны біз оқушыларымызға да айтып жүреміз, және оларға мотивация болсын деп осыны жарыстарға да қатыстырамыз. Тамаша. Ең бастысы ол мотивация дейсіз ғой. Yeah, yeah. Ал енді балалар, сіздер алда енді жоспарда
адам игілігіне пайдалы болатын қандай роботтарды жүзеге асыруға жалпы өздеріңіз жоспарларыңызда бар? Қандай роботтарды шығарғыларыңыз келеді? Біз жарыста көп роботтарды көрдік. Біз болашақта адамға көмектесетін, адам теңізде батуатқан кезде көмектесетін, теңізді қоқыстан жинайтын роботты істеуге тұрсамыз. Тамаша. Ал Нұрахмет, өзің қандай роботты болашақта жасағың келеді? Мен қандай, егер де адамдар еншек болса, олар далаға шығалмай жүрген кезде робот бір жерге барайын деп жатқанда роботқа экран қойып жұмысқа баратын. Тамаша. Ал Кәусәр, өзің? Мен өскенде осында күшті роботтар жасағым келеді. Прям үлкен-үлкен, чтобы олар жарыста барғанда біз жеңдік. Тамаша. Ал енді Құралай ханым, осы алда жоспарларыңыз қандай? Тағы қандай жаңа жарыстарды жоспарлап отырсыздар? Бұйырса, қалалық өзіміздің облыстық және республикалық жарыстарға қатысамыз. Ең алдағы бірінші келетін жарысымыз 90 айында бұйырса Египетте, Каир қаласында өтетін 8 жас оқушыларға арналған жарысқа бара жатырмыз. Одан кейін 2025 жылға жоспарлар өте көп. Бұйырса, қайтадан сол этаптардан өтіп, Түркия елінде болатын, одан бөлек қазір біздің балаларымыз ертең осы жолғы жүріпкелі жатыр. Векс Роботикс деген жарыс бар. Ол жаққа да барады. Бұйырса, одан жүлделі орын алса, Қытай және Америка елдеріне бұйырса жолдама аламыз деген үміттеміз. Тамаша. Жоспарларыңыз сәтімен орындалсын. Ал енді, балалар, болашақта қандай армандарыңыз бар? Ғылыми адам болып, роботтарды жүндеп, роботтарды істеп, сондай. Адамзатқа пайдалы болу, керемет роботтарды шығару дейсіз ғой. Ал өздеріңіз қыздар? Мен өскенде робототехникадан ұстаз болым келеді. Мен өскенде менің оқушыларым болады. Сол кезде мен оларды жарыстарға апарып, әр түрлі роботтарды көрсетемін. Олар солармен жеңіп, мен қуанамын. Менің арманым ол жарыстарға көп бару, барлық жарыстардан бірінші орын алу. Тамаша. Құрметті чемпиондар, Құралай ханым, тағы да жеңістеріңіз құтты болсын. Тағы да болашақта алар асуларыңыз, жетер биіктеріңіз көбейсін. Әрбір күндеріңіз жақсылыққа, сәттілікке толы болсын. Тағы да келгендеріңізге көптен көп рахмет. Рахмет сізге, шақырғаныңызға рахмет. Құрметті көрермендер, осымен Сәлем Маңғыстау таңғы ақпараттық сазды бағдарламасы өз соңына жетті. Келесі кездескенше аман саулықта жолыққанша сау болыңыздар. Өмірді мүлде ойлайда алмаймын, жүрегімнің әні сен едің. Сенсіз жаным жабырға қалған жандаймын, тыным бермей қойды неге мұң. Жапырақтар түсіп жатыр жауып жүр бетін, үмітімді кейде үзілген. Көз алдымнан кетпей қойды сенің келбетің, бақытымды көрдім жүзіңнен. Сенсің күнім, сенсің таң нұрым, сенсің бағым, сенсің бар мұңым. Айда күнде өтті көңілсіз, сені аңсамасау тағдырым. Айлар асып жылдар өтті қағып қанатын, алыстадың неге арамыз. Талсым күш жоқ мені сағын,
енді біздер арман ғанамыз. Аққу ғаздар көл бетінде қалғып барады, сағыныштың салып өрнегін. Жұмбақ сезім мен өзіне тартып барады, лебізіңе жаным шөлдедім. Сенсің күнім, сенсің таңым, сенсің бағым, сенсің бар мұңым. Айда күнде өтті көңілсіз, сені аңсап асау тағдырым. Жылдар өтті қағып қанатым, алыстады неге арамыз. Талсым күш жоқ, мені саған алып баратын. Енді біздер, енді біздер арман ғанамыз. Сенсің күнім, сенсің таң нұрым. Сенсің бағым, сенсің бар мұңым. Айда күнде өтті көңілсіз, сені аңсап асау тағдырым. Сені аңсап асау тағдырым.